Елорданың айналасын жасыл белдеу қоршап жатыр. Орталық Азиядағы ірі баламасы жоқ жоба экологиялық орта жасауды мақсат етті. Орманды алқаптың аумағы жылдан жылға кеңейе түскен, бас шаһардың құрғақ дала аймағында жасанды түрде құрылған жасыл желек қала климатының жайлы, тұрғындар үшін қолайлы болуына ықпал етуді, дейді экологтар. Осыдан 26 жыл бұрын егілген бұл көшеттер бүгінде саясы бой көтерген алып ағаштарға айналған. Жасыл белдеу табиғаты жанды баурап тыныштыққа бөлейтіндей әсер беретіне көз жеткізуге болады. Жапырағы жайқалған жасыл желек бүгінде тамырын тереңге жайған. Жазық даладағы жасыл аймақ қаланың экологиялық жағдайына оң әсер етті. Ауа сапасы жақсарды, климат жұмсара түсті, қалада жел мен шаң азайды. 98 жылғы уақытпен салыстырған кезде қазіргі таңда борандардың саны екі есе азайған, және жазық уақытта шаңды тозандардың, желдердің саны үш есе азайған болып саналады. Мен арнайы мамандармен біздің қаламыздың климатына сай ағаштар, өзі бейімделген ағаштарды таңдап алған болатын. Жалпы айтқанда экологиялық қолайлы жер аңдарға да және адамдарға да негізі. Жасыл белдеуде 34 түрлі ағаш бар, аумақ 8 орманшылыққа бөлінген: Қызылжар, Ерементау, Аршалы, Вячеслав, Бозайғыр, Астана және Батыс. Бұл учаскелер елорданы қоршап тұр, әр аумақ ерекше бақылауда. Тәулік бойы кезекшілік жұмыстары жүргізіледі. Ол үшін біз 6 пост орнатамыз жаңағы өртке қарсы. Ол посттарда 45 орманшы кезекпен күндіз-түні қызмет атқарып жұмыс жасайды. Олардың қарамағында 4 тутаситын машина бар, және 2 өрт сөндіргіш машина бар. Соның арқасында бүгінгі дейін осы орманды аман сақтап келе жатырмыз. 6 жоба бойынша суару жұмыстары жүргізіледі. Орманда жан жануарларға да айрықша көңіл бөлінеді. Жасыл желекпен бірге жануарлар әлемі де бірге дамып жатыр. Мұнда өздігінен пайда болған жануарлардың біріншісі қоян, сондай-ақ түлкі, қарсақ жиі кездеседі. Қазіргі уақытта ол жерде өзінің экожүйесі бар, өзінің ішінде қояндары бар, жаңа құстары бар деген сияқты сондай бір қала тұрғындарының осылай демалатын жеріне айналды. Енді бұл жасыл белдеудің қалаға әсері жағынан келетін болсақ, ол жерде әр жыл сайын жаңа жасылдандыру, көгалдандыру жұмыстары жүргізіледі. Астананың жасыл белдеуінде бізде жаңа көбінесе жапырақты ағаштар отырғызылған. Сондай-ақ жаңағы қаланың микроклиматына да оң әсерін тигізеді. Орманды зиянкестерден қорғау үшін 1800 қырғауыл жіберу жоспарда бар. Сондай қырғауылдарды өсіру қаланың биоалуан түрлілігін сақтауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар ол зиянкестермен биологиялық күресу арқылы орман екпелерін сақтауға ықпал етеді. Қазіргі жасыл белдеудегі қырғауыл саны 700-ге жеткен. Жанбота Хашқынбай, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.